армысыздар, Атамекен бизнес арнасында эксклюзив бағдарламасы және бүгінгі біздің қонағымыз Тұран университетінің ректоры, жоғары оқу орындар қауымдастығының төрағасы Алшанов Рахман Алшанұлы. Рахман аға, уақытыңызды бөлгеніңіз үшін көп рахмет. Енді алғашқы сауалымыз мынандай болмақ. Қазіргі жоғары оқу орындарының сапасы қандай? Енді қазір елімізде 130 университеттер бар, қазір оқу орындар бар. Соның ішінде қазір грант қоп отқандарын биылдың өзі 39 мың грант бөлініп отыр, 10 мың грант көбейді. Соның ішінде бакалавриатқа жақсылығы магистратураның докторантураға өсті. Оған деп отырмыз, біз мына сапалы білімге қатты көңіл бөлуіміз керек. Негізгі дұрыс білім беру үшін жақсы ғимарат болу керек, кітапхана болу керек, интернет толығымен болу керек дегендей, мұғалімдер жалақысы сапалы болу керек дегендей. Осы компоненттері болатын болса, негізгі ғалымдар студенттерге жағдай жасау. Оны көп жерге шетелге барып оқып беру, оны мемлекет өз мойнына алып отыр қазір. Арнайы бағдарлама бар, бағдарлама академический мобильность дегендей. Бұл Қазақстан жоғарғы оқу орындарының бағасы қаншалықты қол жетімді және студенттер легі былтырға қарағанда қаншалықты артты? Осыған байланысты қазір енді мына шынымен қазір грант дегеніміз, ол гранттың бағасын іші әртүрлі. 330 мың теңгеден мысалы айтайық, мынандай бағалар бекітілген. Ұлттық университеттерге бакалавриатқа 635 мың мысалы айтайық, Назарбаев университетінің 7 миллион 100 мың, денсаулық саласындағы 770 мың. Докторантура алатын болсақ, докторантураға мысалы Назарбаев университеті 8 миллион 540 мың, басқа вуздар 1 миллион 300 мың, ұлттық университеттерде 1500 мың. Миллион 500 мың. Магистратураға, мінекі, мед университетке 945 мың теңге. Значит, бұл баға ертең күні оқу орындарының шығындарына өтеу үшін. Неге өсті дейік? Мемлекет өз қаржысынан оған көтереді. Осы бакалавриатқа жаңағы 39 мың түскен балалардың барлығына мемлекет қаржы бөліп отыр. Енді болашақта білім керек дейтін болса, жақсы сапалы білім керек дейтін болса, шетелге барып оқытатын болса, онда саны қазір бюджеттің шамасы келеді. Рахман аға, Қазақстан университеттері шетелдік университеттерге бәсекелес бола ала ма? Жалпы қазіргі Қазақстан университеттерінің деңгейі қандай? Мысалы, қазгудың бюджет кезінде бір 200 миллион болатын болса, қазір 17 миллиард теңге дегендей. Керекті лаборатория, не керек соның барлығын, шетелден профессор шақырыңыз, бар оқытыңыз дегендей, бәрі жағдай жасалып отыр. Соның арқасында қазір Қазақ ұлттық университеті әртүрлі рейтингтер бар ғой, енді бәріне де сенуге беруге болмайтын шығар, бірақ дегенмен де қазір қарасаңыздар, осы бірақ екі университет алайық, Евразия университеті мен Қазгу университеті, қазір ол рейтингтерде дүниежүзілік халықаралық рейтингтерде жақсы орын алып отыр. 300-ші орындар, мысалы 10 мың университет бар дүниежүзінде, 100 миллион адам оқып жатыр, жыл сайын саны өсуде. Солардың ішінде жарысқа түсіп осында көрсеткішке жету, кеше ғана біз қайда болдық, бүгін қайда болдық деген әңгіме. Сол сияқты біздерде, ал оқу орындары ішінде де әртүрлі нелер бар, мамандықтар бар әртүрлі. Кейбір жерде мысалы айтайық, қазіргі күні бұрыннан келе жатқан математиктер белгілі, химиктер әйгілі, ал айтатын болсақ. Сол сияқты мамандар, әр маман университет ішінде өз кәдімгі сапасы мықты жоғары мамандықтар бар. Ауыл шаруашылығы алатын болсақ, соның ішінде де енді Қазақстан қазір мысалы металдан дүниежүзінде эталон ретінде алтын, күміс, мыс, мырыш дегендей қорғасын Лондонда эталон ретінде қалдырады. Ал соны шығаратын мамандар бар емес пе? Ол аспан түсіп отқан жоқ қой. Ол мамандар біздің металлургтер, біздің сол кең байыту оқытатын балалар, солар жеткізіп отыр. Қазір шетелдік деп отырмыз, шетелден келген олар әркесе ол мамандық бойынша 1% жетпейді, 0,1% жетпейді шығар. Негізгі салмақ біздің мамандарды, бірақ қалыптасқан пікір әлі қалыпталды. Енді қарасаңыздар, қазір біз 40 елден бізде 20 мыңдай бала оқып отыр Қазақстанда. Ол үлкен не? Соның ішінде бірінші орында медицина. Мысалы, Үндістаннан біз оқу орын кеше өкіл келіп кетті, аға деді, біз Қазақстан оқу орнында салмай жатыр, орын бермей жатыр бізге деп. Ректорымен сөйлесем, айтады, оқытатын орын жоқ. Міне, сол сияқты кеше мына басқа елдерден келіп жатыр, Америка Құрама Штаттарынан келіп оқып, мысалы біздің университетке келді, Американың келіп жатыр, Қытайдың келіп жатыр, Ресейдің келіп жатыр, жан жақтан білімдеушілер енді түсініп келе жатыр да біздерді. Енді келіп жатыр. Сондықтан қазір кеше елбасы айтқандай арнайы бағдарлама қабылдау керек, шақыртуымыз керек, көрсетуіміз керек дегендей. Жаңа айтқан Австралияның өзі қазір 198 мың бала оқытады шетелден. Бізде халқы бізде бірде.
Сонда біз көбірек айтатын болсақ, иә, нашар университеттер бар. Сонда жыл сайын рейтинг шығып тұрады. Қарасаңыз, атақты университеттер дүниежүзінде белгілі танымал мыңдаған университет байланысы бар қазір. Солардың келіп, олар негіз келетіндер бізге түсінікті, олардың біздің бала таласы ғой. Біздің бала шақырды өздеріне. Қазірдің өзінде бір есеп бойынша 39 мың, бір есеп бойынша 79 мың бала шетелде оқып отыр дейді. Қытайда 298 мың. Қытайды жақты, Қытайды өсіп кетуіміз мүмкін. Шынында бізге білім деген кезде біздің әр жанұяда, әсіресе бизнесте жүргендер, олардың ішінде ынтасы өте жоғары, мүддесі өте жоғары. Соған байланысты қаражат берген кезде жинап беріп, балаларын оқытуға көп жағдай жасап жатыр. Ол керек нәрсе, мына білеміз. Соған байланысты енді біз қазір соған келіп жатырмыз ғой. Қазір алғашқы арнайы бағдарлама қабылдайын деп жатыр. Мына Назарбаев университеті соның көрінісі. Қарасаңыздар, сонда дүниежүзілік деңгейде университет ашылды. Мысалы, біздің университет қазір енді 28 елден 98 бала оқып жатыр. Олар естиді, көреді, салыстырады дегенде. Сондықтан соған байланысты біз енді бұған енді келіп жатырмыз ғой, кеше есім жинадық, қалай болады, не болады деген деп. Қазір жағдай жасалды, заңнамалар дұрыс сияқты. Рахман Алшанұлы, бизнес бағыттағы мамандықтарды даярлау, мамандықты даярлау жалпы қазір қаншалықты қолға алынған? Содан кейін MBA дәрежесін қазіргі студенттер мынау шетелден көбірек алып жатады. Неге сол дәрежені өзімізде бермеске? Мана, мен санадым, өткен жылға айтып отыр ғой, экономистер көп деп. Бізде экономикада жас өндірісте 2 миллиондай істейді экономик мамандықтар бойынша. Ішінде кассирі бар, бухгалтері бар деген, менеджері, маркетолог бар дегендей, таза экономистер бар. Соның барлығы, Енді экономиканы біз қазір қаншама алға келдік. Нарықтық экономика үлгілерін жаман емес. Қазір осы орталық, бұрынғы Совет одағының, Совет еліне шыққан республика ішіндегі алға қатардың ішінде. Кеше мына халықаралық университеттің Алматы ақшан, вечерний Алматының редакторы келіп кетті. Айтады, біз 90 адам сұрадық. Ақшасы бар, жағдай бар, бірақ қалай бизнес жүргізуді білмейді екен дейді. Олар да оқыту керек қой. Біз ойладық, ой, диплом, қалтасында диплом бар, ақшасы бар, кредит алды, жүре бер деген деп. Кеше елбасы айтып отыр, әрқайсысына 37 миллион теңге береміз деп. Мына бизнес бізді қарыздан Қазақстан банкілеріндегі қарыз алушылар дүниежүзінде бірінші орында екен қазір. Дер кезінде өтемегендер. Неліктен? Бизнес жүргізе алмайды. Бизнесті білмейді. Бизнес жетпеу керек. Сол сияқты бұл жерде бизнес мамандығы ерекше мамандық. Сондықтан ондай мектептер, ондай школдар болу керек деген әңгіме. Және соңғы сауалымыз, Рахман Алшанұлы, қазіргі таңда қандай мамандықтар сұранысқа ие? Қазір жыл сайын шынымен өзгерістер бар. Мына экономика дамып келе жатыр. Бір сала көтеріліп, екінші жағынан басылып дегендей, соған байланысты халықты қарап отыр ғой. Ата-аналарды, мектептердегі де, балалардың өздері де қазір соған оқуда. Мысалы айтайық, аударма. Қазір керек болғанда переводчик дейді айтайық. Аударма мамандықтары қазір алға кетіп келе жатыр. Психологтар алға шықты. Ландшафт дизайн деген. Дизайнер деген бұнда бізде жоқ еді ғой қазақта. Бұл қандай мамандық деген деп. Ресторанның дела, ресторан істері деген деп. Сол сияқты осындай мамандықтар қазір алға шығып келе жатыр деп айтуға болады. Енді тұрақты мамандықтар құрылыс саласында өте жақсы. Темір жол саласына сұраныс өте бір қалыптасқан бізде бұрында дәстүрлі мамандықтар бар. Кең байыту орындары, металлургия. Кезінде Совет дәуірінде кең байытуға 0-5 адам барады тұғын. Ешкім бармайды, сол жалпай келіңдер деп. Қазір қарасаңыз, оларға кезінде 15 адам, 16 адам бар орынға. Мұнай саласы қазір бірінші орынды келісті қарқынды жақсы қарқынды өте жоғары деп айтып олады. Бірақ дегенмен де жоспарлау кезінде біз айтып отырмыз. Сұранысқа болай өзгерту керек қазір. Сұраныс. Соған грант солай бөліміз керек. Қазір қандай сұраныс болып жатыр? Экономик несі қандай сала көңіл бөлініп жатыр? Мысалы, құрылыс саласында қарасаңыздар 180 әртүрлі саласы байланысты солармен. Металл прокат өндіру, мысалы жаңа цемент өндірісі дегенде кіріп шығаратындай сол сияқты өндіріс осы салалардың барлығы соның әсері бар деп айтуға болады. Сондықтан қазір халықтың көңілдері өте жоғары бұрынғыдай емес. Әйтеуір білім алсын, диплом алсын деп шығып жүр, қазір ондай қойды. Мен есебім бойынша алғаш кезде сонда 60-50-60 пайыз болушы еді. Әйтеуір қағаз алшыш, көкең бар ғой, жұмыс тауып береді деген деп. Қазір ондай қойды. Бар шығар, бірақ бұрынғыдай емес. Қазір менің есептеуім бойынша сол 10 пайыздай. Сондай, қойшы диплом ала сал деген деп. Бірақ негізгі осы жұмыс қазір ата-аналар өзі түсінді.
қаражат жұмсап, оқыту, уақыт жұмсап, ертең бітіргеннен кейін жұмыс жоқ болатын болса, не керек не дегендей. Мысалы, кино жақсы өсті, кино мамандықтарына қазір екі есе өсті. Режиссерға, операторлық жұмысқа дегендей. Ол да үлкен жақсы нышан. Қазір кино шығаруда, кино көрсетуде Қазақстанда қарқын өте жақсы. Тікелей байланыс бар дегендей. Рахман Алшанұлы, уақытыңызды бөліп, бізге сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Құрметті көрермен, бүгінгі хабарымыз осыменен тәмам. Атамекен бизнес арнасынан алыстамаңыздар.